Баспана демекші 5-10-20 мемлекеттік бағдарламасы бойынша қай өңірден баспаналған тиімді екені белгілі болды. ЛСМ сарапшыларының зерттеуіне сай, ең арзан пәтер Қызылорда, Петропавл және Таразда сатылады екен. Мұнда 33 шаршы метрлік бір бөлмелі тұрғын үй 4,16 миллион теңге тұрады. Демек, баспаналы боламын деушілер бастапқы жарнасы ретінде 460 мың төлеуі тиіс. Ай сайынғы төлемі 34,500 теңге. Бағдарлама талаптарына сай, отбасының әрбір мүшесіне санағанда табыс мөлшері 96 мың теңгеге дейін болуы шарт. Яғни 34,500 теңге бұл ал ай сайынғы кірістің 18%-на тең. Ал ең қымбат бір бөлмелі пәтерлер Нұрсұлтан қаласында. Елордада 33 шаршы метрлік тұрғын үй 12,3 миллион теңге тұрады. Яғни бастапқы жарнасы мен ай сайынғы төлемі өзге өңірлермен салыстырғанда 2-3 есе көп.